тұрып жатқан үйімізді бұзыңдар. Бұрын соңды мұндай талапты естіп бедіңіз. Біздің назардағы келесі шағым осындай. Алматыдағы ағайын жердің соққысынан қорықса, астаналықтар желдің қатты соққысынан қорқып қалған. Себебі бізге хабарласқан азаматтар қабырғасы қарс айырылып, керегесі көгеріп, кез келген сәтте құлап қалуы мүмкін апаттық жағдайдағы үйде тұрып жатыр екен. Басқа баратын қамалы, қылатын амалы қалмаған. Жарты ғасыр бұрын салынып, әлі күнге жарты кірпішіде жаңармаған жатақхана басқаланың Байқоңыр ауданында тұр. Құр сүлдесі қалған үйді құлап қалмай тұрып, әріптесім Күлшат Арыстанбек көріп қайтты. Астананың оң жағалауындағы қыш жолы 8 мекен жайында тұратын тұрғындар әр таңын үреймен атырады. Себебі ескі жатақхана қылаудың азақ алдында тұр. 1987 жылы пайдалануға берілген бұл нысанға осы күнге дейін бірде бір рет жөндеу жасалмаған. Қабырғасы қақырап, іргесі сөгілуге жақын ғимараттың тұрғындары бір күні үйіндінің астында қалмаймыз ба деп қорқады. Подвал лас көрсеңіз, ана жерде подвал ылғи тола береді, грунтовый сумен тола береді. Мына жер болото ғой бәрі. Екінші этажға мініп көрсеңіз, прямо стенка бәрі, потолок бәрі түсіп жатыр. Началось все с того, что вот между, где в квартире есть плиты, стыки между плитами, вот там начало, сначала мокреть начал потолок, а потом вообще уже, ну, как бы вот напротив нас квартира, там вообще бежит. Там вообще все бежит прям. Бежит лестничная площадка. Полностью бежит прям, вот когда дожди идут проливные, там прям на голову льется все. Потолок там бар, на крышаның бар, шибердің бар сынған. Бәрінен жаң бұраққан сайын біз шелек алып, тазик алып, жүгіреміз отырамыз. Бірыңғай су, кілем, пол деген бәрі шығып кетеді. Бұнда тұру невозможно. Алғанымызға қа 4 жыл болды ма, 4 жылдан бері сол. Ремонт жоқ вообще. Балдардың бәрі жатыр. Мен бүгін міне өзім ауырып жатырмын. Құлақ тұмаудан. Сіз сиырыштан сол. Бұл жатақхана осыдан 37 жыл бұрын теміржол қызметкерлеріне берілген екен. Бұқара сол кездің өзінде ғимараттың жағдайы нашар болатын дейді. За это время он стоял и под дождем, и под снегом, и все. В подвале вообще там никто не пройдет. Только ребенок пройдет, вот так и все. Да, изначально так подвал что? Неправильно построили. Да. Там надо на корточках ходить. Вы видели бы, как там вот не пролезут, там маленькие окошки такие. Сас, лай. Как они строили, я вообще не понимаю. Екі қабатты жатақханада қазір 16 отбасы тұрады, дені зейнет жасындағылар. Әкімдіктен еш көмек болмаған соң тұрғындар жөндеу жұмысын қолдарынан келгенше өздері жүргізіп әлек. Бірақ өз ақшамызға мен мынаның төбесін ашып, керамзитін ашып, бұның бәрін мен істегенмін. Смолалап, қарағаз түзеп, сонда да болмады. Одан не болмады? Мына крышаны ауыстырмай ол болмайды екен. Қуыс қолтығынан су ағып кетеді екен. Мен бір жыл жаздай соны ашып, әдейі 60-70 сантиметр керамзит бар төбесінен. Соның бәрін от үйде екі жаққа ашып мен конкретно істегенмін кабремон төбесінен. А одан толық болмады. Мына крышаны істемесе ол болмайды. Біз акиматқа бәріміз қол қойып заявление апарғанбыз. Крыша бойынша өйткені былтыр аким өзі келіп мынау жительдердің алдында өзі уәде берген істеп береміз тегін деп содан енді біз қайта барғанда бір рет приемға барғанда сұрады істеді ме деп егі жоқ әлі істеген жоқ дедім контрольға возьмите деп өзінің сотрудниктарына айтты мынау контрольға алыңдар деп соны или просто для отмазки алдым айтты ма менің көзімше контрольға ал деп өйткені соны созып созып то после день города сосын тағы подождите әне күтіңіз мен отпускадамын шығамын сөйтем бүйтем деп соны алдап солап түк істеген жоқ. Біз анықтаған ақпарат бойынша қыш жолы 8 мекен жайындағы ескі ғимарат 2026 жылы сүріледі. Ал оған дейін жөндеу жұмысын жүргізетін болса, оны тұрғындар өз ақшасына жасайды. Өйткені нысан жеке иелікте. Бұл орайда Байқоңыр аудандық әкімдігі тарапынан болатын көмек түрін біз алдағы аптада анықтайтын боламыз.